Қазақстандық репродуктивті медицина қауымдастығы мамандарының айтуынша, еліміздегі әрбір алтыншы жұп бедеулікпен ауырады. 45% жағдайда бұл науқастар диагнозды жеңіп, жасанды ұрықтандыру технологияларының көмегімен ғана балалы бола алады. Тәуелсіздік жылдарында елімізде 30 мыңға жуық бала денеден тыс ұрықтандыру арқылы дүниеге келді. Медицинаның үлкен баспалдағы саналатын экстракорпоральды ұрықтандыру әдісінің еліміздегі жетістіктері жайлы келесі сюжетте. Алматылық Дана Өмірбекова 2021 жылы эко әдісімен бала сүйген. Қыруар қаржы жұмсап, талай емде орталығының есігін қаққанымен асыға күткен сәбиін арнайы бағдарлама арқылы қолға алған. Үкімет тарапынан 2010 жылы алғаш рет жасанды ұрықтандыру үшін 100 квота бөлінген еді. Ал 2021 жылы президент тапсырмасымен іске қосылған аңсаған сәби бағдарламасымен биыл 7000 квота бөлінді. 9 жылдан бері көтер алмай, осы басқа клиникаларда да 3 рет попытка болған, бірақ нәтижесіз болды. Ақылы түрде барғаныма 7 миллион ақша кетті басқа клиникаларда. 2 клиникада болдым басқа. Ол жақта нәтиже болған жоқ. 21 жылы квотамен дүниеге келді баламыз. А квотаға мен бұрыннан тұрғанмын. Бүгінде әлемде құтыдан туған балалардың саны 10 миллионнан асып отыр. Экстракорпоральды ұрықтандыру арқылы бірінші талпыныстан ақ бала сүйіп кету әйел адамның денсаулығы мен күтіміне тікелей байланысты. Мәселен, Гүлнұр Молдақова екінші сәбиін осы әдіспен 14 жылдан кейін дүниеге алып келген. Қорқыныш болды менде. 7 ұрық болды, 7 ұрықтан біреу ғана дамыды, қалғандары әлсіз болды деді. Сразу бірінші попыткадан көтеріп, Акежан деген есімді олды дүниеге алып келіп отырмын. Экстракорпоральды ұрықтандыру арқылы дүниеге келгендердің табиғи жолмен құрсаққа біткен балалардан айырмашылығы жоқ екені жылдар өте дәлелденді. Салыстырмалы түрде өзге елдерге қарағанда Қазақстанда эко әдісінің бағасы жағынан қолжетімділігі елімізде медицина туризмінің дамуына өз әсерін тигізуде. 37-38 шет елдік мемлекеттен пациенттерді қабылдаймыз. Яғни Германия, Украина, қазір жиі келіп жатқан мына көрші елдер, Россия дейміз, Корея, Қытайдан да келіп жатыр емдеушілеріміз. Себебі эффективтілік жағынан, тиімділік, сәбилеріміздің көбірек туылуына байланысты, көмек көрсетуімізге байланысты шетелдік мемлекеттен пациенттер біз жиі қабылдаймыз. Қазақстанға жасанды ұрықтандыру әдісін Салтанат Байғошқарова 1995 жылы бірінші рет алып келген болатын. Еліміздегі алғашқы репродуктолог дәрігерлердің бірі Перизат Байғошқарованың айтуынша, соңғы жылдары денеден тыс ұрықтандыру әдісі үлкен жетістіктерге жетті. Бұдан 28 жыл бұрын жаңағы экодан көтеретін мүмкіндік пайызға шаққанда 10-15 пайыз болатын. Мысалы, 10 әйел экодан өтсе, соның 1-2 әйел жүкті болатын. Ал қазіргі кездегі технологиямен 70-80% жүкті болады. Не себепті бұндай жаңа нәтижеге жетіп жатырмыз? Себебі технологиялар жаңартылып жатыр, жасанды интеллектісі бар жаңағы технологияны қолданып жатырмыз, және де маман даярлау деген, бұрын саусақпен санайтын маман болған. Қазақстанда бедеулікке қатысты ресми статистика өсіп келеді. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметі бойынша қазір 15 мың ел зайыпты бедеулік диагнозымен есепте тұр. Мамандар отбасы құрғандарға алғашқы 1,5-2 жылда бала көтермесе, уақыт оздырмай бірден репродуктолог мамандардың көмегіне жүгінуге кеңес береді. Жансая Олжабек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.